Павлодар қаласының нөмірі 2-ші соты қаржылық пирамиданы құру және оған башылық ету фактісі бойынша қылмыстық істі қарады. Алаяқтың құрбаны болған азаматтар ірі көлемде қаражат тапсырған. Істің мән-жайы келесі сюжетте. Іс сотта 2023 жылғы 15 қыркүйекте қаралды. Күдікті компанияны тәуелсіз өкіл ретінде тіркеп, 2019 жылы Павлодар және Екібастұз қаласында кеңселерін ашқан. Сондай-ақ ақша табу, кірісті ұлғайту мақсатында жаңа қатысушыларды тарту үшін белсенді ақпарат таратқан. Ер адам Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 217 бабының 2 бөлігінің 4 тармағы бойынша айыпты деп танылды. Чек кінәсін және жәбірленушілердің азаматтық талаптарын мойындамады. Келтірілген залалды өтемеді. Осыны және жас баласының болуын, соттылығының болмауын, жастығын ескере отырып, сот 3 жыл мерзімге азаматтардың ақшалай қаражаты мен инвестицияны тартуға байланысты қызметпен айналысу құқығынан айыра отырып, мүлікті тәркілеусіз қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша төмен мекемесінде 3 жылға бас бостандығынан айыруды тағайындады. Үкім заңды күшіне енген жоқ. 2019-2022 жыл аралығында қаржы пирамидасына жәбірленушілерден 5 миллион 983 мың теңге қаражат түскен. Сонымен қатар 4 жыл ішінде айыпкердің электронды поштасына сәйкес Ұлттық банк бағамы бойынша 7 миллионнан астам төлем өткен. Жұлдыз Қабылденова, Алексей Михенов, ерт сақпарат.